Е, әке. Ақша қалай өзгертеді деймін да адам. Қазір ата барамыз. Ақжол кесе, Ақжол. Кесе бер, Ақжол. Бағана атадан бар ғой. Енді қозайын деп отқанда. Тихаря алмаз алып кеткен. Атан. Тонап кетейік те. Қарап тұр. Тоқта, қашпаңдар, қашпаңдар. Сендер ұрлық түбі қорлық екенін білесіңдер ма? Міне, сендер қорлыққа түстіңдер. Қайда кәне? Кешіріңізші, біз жас ақымақ едік. Бастарын шауып түсірейін, апаштылардың нервін білесіңдер ғой, өздерінің мінезін. Жақтарын айырып, көттерін де қайырып, әпшелеріңді анау қыздарға беріп жібереді, абайлаңдар. Так. Так. Ұйқымнан тұрдым ғой әйтеуір дегенде. Так, есікті ашып, оппа. Так, әйтпесе тек күні бойы мазам болмай ұйықтап көзім ісіп кетті тек. Так, жарайды. Так, дала деген қап-қараңғы екен әлі, таң атпапты ғой әлі. Менің мына жақта жұмыскерім бақты, мен түсінбедім, а? Мен бұларға нанның барлығын қара деп едім ғой, әйтпесе қасқырлар ма, бір жабайы иттер келіп осының бәрін қырып кететін. Так, әйтпесе түні бойы осы кеңкелестер келіп мына біздің көршіміздің малдарын сойып кетіп, жеп кетуші еді. Кішкене тыныш сияқты тек. Так, көршілердің бәрі аман сияқты. Жаңадан бір көршілер келеді деп отыр еді, мен таңға дейін ұйықтай тұрайын сәл. Әйтпесе дала деген әлі қап-қара екен. Так, жарайды, ал таң атқан күтейік. Так, мына шөптерді алайық. Оппа. Оп, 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 оппа. Ой. Ой, менің көршілерім келіп қалыпты ғой. Қалайсыңдар, амансыңдар ма? Иә, иә, иә. Жақсы, өзің қалай? Ақжол, Сағынай, қалайсыңдар өздерің? Жақсы, жақсы, ата. Не істеп жатсыз? Ей, сол мына жақта егіндерім өсіп қапты. Кеше осы бір түні чё-то көзім ашылып тұрып қалсам, мына жақтағы мен жұмыскерім жоқ екен, прикинь. Мен сол жаққа түнде қалдырып кеткенмін ғой, егін шаруашылығын қара деп, әйтпесе қасқырлар андай жаман жабайы иттер жеп кететін әдеттерін әлі не істемеген. Ей, бәрібір ғой бұл. Бұл нан ғой, нан. Так, жарайды, онда мен өзімдікін жинай берейін, ә? Сендер маған көмектесесіңдер ме, әйтпесе белім деген ауырып кетті. Жарайды, ата, көмектесесіз. Көмектес, көмектес, давайте. Чё, ата? Әжем қалай, денсаулығыңыз қалай жалпы? Ей, әже, әжең нормальный ғой, бәрі жақсы о да. Сол қазір пенсияда, екеуміз пенсиядамыз. Істейтін тірлік жоқ. Болды, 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 қарағым. Көршім, керек емес болды. Так, иә, оны өзіңе қалдыр енді. Күніге егіп жатырмын ғой енді. Ей, ал деймін, әйтпесе атаң ренжіп қалады, мә. Мә, ала қой. Оу. Нан жеңіз өзіңізге керек болады, ата. Иә, нан жеп. Егесіз сосын, ата. Денсаулығыңыз мықты болу керек қой, ата, сіздің. Иә, бірақ жүріңдер, қарақтарым, көршілерім, сендерге үйге барып шай берейін, жүр. Әңгіме айтайық, отырып. Жеңіз, ата. Кіріңдер, төрлетіңдер менің үйіме. Ата мен әңгіме айтып кез, жас кезін айтады, мә, атам жақсы. Иә, иә. Кіріңдер, төрлетіңдер. Қымыз аузымызға береді, ата. Так, қарақтарым, оппа. Мына ер менің ең төсек ұйықтайтын жағым. Мынау өздерің қарап тұрғандарындай мен. Мә, ата, жас кезіңізде мына драконды басын шауып әкеп қойыпсыз ғой, аха, ата. Әрине, мен деген соғысқа қатысқанмын ғой. Бәсе, папам айтатын осы. Апам басы ғой, бе? Апашка басы ғой. Ей, мынауың қалай қалай сөйлейді мына көршің, а? Ей, сен бала абайлап сөйле. Ойнап айтамын, ата, әзіл ғой, әзіл. Ой, мынау. Жарайды, жүріңдер. Рауан ата. Ау. Мә, сіз папам мақтайтын осы, осы Рауан атам, білесің ба, жас кезінде мықты болатын осы деп ше. Жарайды. Көршілерім. Аузына беретін деп, ә. Кейіндер, төрлетіңдер, Ақжол, Сағынай. Төбеге көрілетін, төрлетіңдер, міне. Арбуз жейсіңдер ме, мәңдер? Көрілетпеңдер, төрлетіңдер. Арбуз жеңдер. Арбуз. Апашкың ол неде ғой? Курортта ғой. Мынау әкең. Қалай қалай сөйлейтін болып мынау, а? Так, жарайды, қарақтарым, менің шырақтарым, шерлеп тұрған бірақтарым. Так. О, мына жақта алмаздар. Е, әке. Эй, мені пәкір, мені пәкір. Мені пәкір. Мені пәкір, мені. Мені Эй. Кейіндері қарақтарым, мен онда ауыратын кездерім болып қалады басын. Ей, қорықпа мені, сондай бір ауырып қалатын кездерім болды. Екеуің бастарың не болып қалған, ей? Басыма тақалып, қолыма тақалып. Мә, нан, арбуз жеңдер, нан жеңдер, нан, арбуз жеңдер, жазасыңдар. Нан сен. Жүріңдер, төрлетіңдер, шай берем, чай берем, келіңдер, шай берем. Мен просто жаңа мына сундуктардың ішінде бір бағалы заттар бар еді, айтып қойдым сендерге. Соны біреулер қарап жатса, мен нервім шығып қосып кетемін, әйтеуір сондай бір әдетім бар. Байқадық, ата, байқадық. Келіңдер, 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 мына келіңдер. Ақша қалай өзгертеді деймін да адам. Қазір ата барамыз, ақжол кесе, ақжол. Кесе бер, ақжол. Бағана атадан бар ғой. Енді қозайын деп отқанда. Тихаря алмаз алып кеткен. Атан, тонап кетейік те. Қарап тұр. Ей, көршілерім. Келіңдер, шай берем, шай берем. Сендер менсіз не қандай әңгіме сыбырлап отырсыңдар, а? Жүріңдер, келіңдер. Жай ата, ештеңе сол. Жас кездескен. Жүріңдер, екінші этажға төрлетіңдер, екінші этажға. Келіңдер екінші этажға. Кел, шық, шық, шық. Жоқ, атпаймын, атпаймын. Оғым жоқ мен, болды. Так. Мына драконмен көрші болып отпайық, қазір шай ішеміз деп, а? Басымыз шай. Ей. Сағынай. Ау. Сен бағана маған егінге екеуің көмектескендерің үшін мәңдер. Бір-бір золотодан алыңдар. Уа, мә, рахмет. Ей, ана! Ей! Ей, бергелі! Сен қайдан жүр ол сенен, а? А? Қайдан жүр ол сенен, а? Ей, көрші! Ей, ей, көрші! Ай, белім, белім, белім! Белім, ат белім! Көршілер сонда алаяқ болып шыққан ба не? Так, бол тез, тез. Так. Міне үйлері. Так. Қара, қара. Кетті қалайық. Ё-моё. Біз бай боламыз, саған. Е, бергелі. Аш есікті. Қайда барамыз енді? Аш есікті. Ұстап тұрмын есікті. Так. Жас кезімде силамды қолданайын. Тоқта, қашпаңдар, қашпаңдар. Сендер ұрлық түбі қорлық екенін білесіңдер ма? Міне, сендер қорлыққа түстіңдер. Қайтар кәне. Кешіріңізші, біз жас ақымақ едік біздер, ата. Қайтар, әкең. Қайтар. Болды, ата, міне атпаңыз, атпаңыз, болды. Болды, ата, өліп қаламын қазір. Ох, мынауың е. 5-6 Алматыдан квартираның ақшаларын ұрлап кетті, мына сүмелектер. Екеуің тұрыстарын қараңдаршы. Енді менің үй жағыма жолаңдар, ә? Бастарын шауып түсіремін. Апаштылардың нервін білесіңдер ғой, өздерінің мінезін. Жақтарын айырып, көттерін де қайырып, әпшелеріңді анау қыздарға беріп жібереді, абайлаңдар. Так, жарайды, мен кеттім онда. Сүмелектер. Атаға құтырайын депті олар. Алдыға кеттім. Бір қылсаң өліп қала жаздайды екенсің. Кеттік. Мәссаған. Бәсе, ауылда не адам жоқ деймін. Ат жоқ тұра бердім. Бәсе, менің папам да сол әңгімені айтқан, келесі күні жоқ болып кетті. Бәсе, аны жұмысшысы қаяқта деймін, орында. Ат жоқ. Қосып кетпейсің демес. Қой, кеттік, қашайық құрсын. Уа, забор. Не істейміз, а? Жауып тастаған ба не бізді? А, жоқ.